Барлықтарына сәлем. Менің тоқыма каналыма қош келдіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Мен сіздерге қазір осындай крючокпен, осындай сетка тоқып көрсетемін. Осындай сетка тәрізді узорды бұны біз летний кофточкаларға тоқып алсақ, топиктер тоқуға өте ыңғайлы. Қазір суреттерін қойып кетем. Көрсеңіздер болады. Өте әдемі көрінеді. Тоқылу жолы өте оңай. Андай летний кофталар тоқығанға өте әдемі келеді. Бізге ол үшін жіп керек. Біз крючокпен тоқу үшін крючокты осылай саламыз да, былай 180 градусқа бұрып аламыз. Сосын осындай ілмек жасаймыз. Бізге қазір 40 ілмек жасау керек. Ілмекті осылай жасаймыз. Іліп алып шығамыз осылай. Мен 40 алдым, енді 4-еуін көтерем, тағына 1, 3, 4. Енді накид жасаймын, осылай. Енді біз мына жерде 4, 1, 2, 3, 4, 5-ші ілмегімізге барып, 5-ші. Содан іліп алып шығамыз. Столбик накидім тоқимыз. Бірінші осылай екеуінен өткіземіз. Одан кейін екеуінен бұлай өткіземіз. Одан кейін екі ілмек тоқимыз. Тағы да ілмек. Осылай. Енді екеуін қалдырып кетеміз. Енді үшіншісінен аламыз. Бірінші осы екеуінен өткіземіз. Одан кейін мына екеуінен өткіземіз. Одан кейін қайтадан екі ілмек тоқимыз. Одан кейін 1, 2, үшінші накид жасаймыз. Үшінші ілмектен аламыз. Столбик накидім тоқимыз. 1, 2, жіптеліп алдық. 1, 2, үшіншісінен кеп аламыз. Осылай тоқимыз. 1, 2, мына жерден 2 жіпті қалдырып кетеміз. Тоқымай 1, 2, үшіншісінен тоқимыз. Осылай үшіншісінен іліп аламыз. Накид жасаймыз. Бірінші үшіншісінен іліп аламыз. Осылай жіпті. Одан кейін екеуінен бірінші өткіземіз. Одан кейін екеуінен бұлай өткіземіз. Тағы да екеу тоқимыз. 1, 2. Іліп аламыз жіпті. 1, 2. Үшіншісінен өткіземіз. Осылай тоқимыз. Столбик накидім тоқимыз. 1, 2. Біз аяғына келгенше осылай тоқып шығамыз қазір. Столбик накидім тоқимыз. Іліп алдық. 1, 2, үшіншісінен алам.
Бірінші осы екеуінен өткіздім. Одан кейін барып қайтадан екеуінен өткізіп алдым. Енді екі ілмек тоқимын. Біреу, екеу. Іліп алдым. Біреу, екеу. Үшіншісінен аламыз біз. Үшіншісінен іліп алып шықтық. Мына үш жіптің бірінші екеуінен өткіземіз. Одан кейін екеуінен былай өткіземіз. Біреу, екеу. Іліп алдым. Бір, екі. Үшіншісінен өткізем осылай. Үшіншісінен өткізем. Қазір аяғына дейін осылай тоқып шығамын. Іліп алдым. Бір, екі. Үшіншісі. Бір, екі. Үшіншісі. Менде крючоктың размері үшінші размерлі крючокпен тоқып отырмын. Екі. Жіптің этикеткасында үшінші размерден төртінші размермен тоқуға болады деген. Екеу. Бір, екі. Үшінші. Соңғысында ең соңғы бірінші алған есігімізден өткіземіз. Осылай болып шықты. Енді 5 ілмек көтереміз осылай. 3, 4, 5. Енді айналдырамыз. Накид жасаймыз. Енді осы столбиктің үстінен іліп аламыз. Осылай тоқимыз. Тағы да біреу, екі ілмек алдық. Накид жасаймыз. Енді келесі столбиктен аламыз. Әр тоққан неміз осы столбиктің үстінен алынып отырады. Біреу, екеу. Жіпті іліп алдым. Үстінен өткіздім осылай. Біреу, екеу. Накид жасадым. Осының ең үстіңгісінен осы тесіктен алып, бірінші екі жіптен өткіздім. Одан кейін екеуінен өткізем. Біреу, екеу. Ілмек жасаймыз. Тағы да осының үстінен. Қазір осылай аяғына дейін тоқып шығамыз.
Мен біз соңғысына келдік. Енді соңғысында біз ілмек жасаймыз. Bir екіншісінен аламыз. Екіншісінен аламыз. Енді 5 столбик көтереміз. 1, 2, 3, 4, 5. Айналдырамыз. Ілмек жасаймыз. Столбиктің үстінен аламыз осылай. 1, 2, 1, 2. Ілмек жасаймыз. Тағы да осылай бірінің үстінен бірін алып тоқи береміз. Орталарынан 2 ілмек тоқимыз. Столбик астына кидем тоқи береміз осылай. 1, 2. Ілмек жасаймыз. Осылай тоқи бересіздер. 2. Осылай өздеріңізге керек размерді аласыздар да осылай тоқи бересіздер. Менің каналымда, менің видеомда көргендеріңіз үшін көп рахмет. Маған тіркеліп, қолдау білдіріп, лайк басып, достарымен бөлісуді ұмытпаңыздар. Комментарияға жаза кетіңіздер. Тағы да қандай ұзыр көрсетейін, комментарияға жаза кетіңіздер. Мен сау болыңыздар.